Қарағанды теміржол вокзалы қайта жөндеуден кейін қолданысқа берілгенімен кемшіліктер жетерлік. Экскалатор қолданылмайды. Мүгедектерге тиісті жағдай жасалмаған. Әлеуметтік желіде халық шулап жатыр. Мердігерге міндеттелген шаруаның біразы орындалмаған. Облыс әкімі жоспарланған жұмыстардың әлі де орындалмай жатқанына ескерту жасады. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек теміржол саласының өкілдерімен бірге жаңа ғимаратты аралап, құрылыс жұмыстарының сапасы бойынша ескертулер жасады. Сондай-ақ вокзал басшылығына перрондағы қар мен мұзды тазалауға қатысты сын айтты. Жер үсті мен жолақтарға өтетін өткел әлі пайдалануға қабылданбаған. Жоспарланған эскалатор әлі тапсырылмаған. Мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін жағдай мүлдем жоқ. Әлеуметтік желіде сын өте көп жазылады. Ал вокзалды саларда жасалған келісімшарттағы міндеттер толық атқарылмаған. Все тютелька с тютелькой должно быть сделано. Ничего не сделано. Где подрядчик? Ну а как вы тогда в эксплуатацию отдаете объект, если ничего не сделали еще? Госакта нет. Законов не знаете или как? Құрылыс мерзімін бұзған және ескертулер дер кезінде жоймаған үшін кінәлілер жауапқа тартылады. Ішкі жұмыстар, сыртқы безендіру, аспалы төбе бойынша конструктивтік кемшіліктер анықталды. Пластикалық қалқалар күшейтілген жоқ. Бірнеше ескертулерден кейін кейбір кемшіліктер жойылды. Тек мердігерді ғана емес, авторлық және техникалық қадағалауды әкімшілік жауапкершілікке тартамыз деді облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының басшысы Алма Сулейменов. 30 декабря закончится нормативный срок. Вы не продлевали ни талоном. Замечания вот наши последний раз с технадзора пока не ничего не устранили. Қарағанды теміржол вокзалы 1956 жылы салынған. Мұнда қайта жөндеу жұмыстары өткен жылы басталған болатын. Күзден бастап ғимарат қолданысқа берілді. Бүгінде вокзалдың аумағы кеңейтіліп, қазіргі заманғы стандарттар бойынша инфрақұрылым жасалып жатыр. Құрылыс толық аяқталған соң жолаушылар саны өседі деп күтілуде. Жанабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.